Hello, my dear students. You are the one who really come to the end, come to this lesson, the last lesson, future perfect continuous. Most students, they just gave up at the beginning. Some of you, some of them just didn't start even. But you just came to the end with me. Thanks for your support. Yeah, you were with me for these 12 days. And I really appreciate it. Құрметті оқушыларым, осы 12 сабақ бойы менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Соңғы сабаққа келдік, міне, осы сабаққа жеткендер де бар, жетпегендер де бар, иә. Сондықтан бүгінгі сабақ қысқаша болады, қысқаша осы шақ туралы айтып кететін боламын. Және одан кейін де сіздерге тағы да бір бонус қысқаша сабақ береміз. Ол жерде барлық осы 12 сабақты қорытындылайтын боламыз. Ол сабақты міндетті түрде көру керексіздер, көріп алыңыздар. Және тамаша бір жаңалығымызбен бөлісеміз. Сол жаңалықты да қарап хабардар болыңыздар. Енді осы шаққа келетін болсақ, future perfect continuous. Future perfect continuous деген бұл алдыңғы сабақта біз өттік, present perfect continuous, past perfect continuous. Жалпы бұл perfect continuous дегендер белгілі бір уақыттан басталып, қазіргі уақытқа дейін немесе өткен уақыттағы бір уақытқа дейін жалғасып келген қаншалықты ұзақ екендігін білдіреді. Енді бұны түсіндірмес бұрын мынандай сұрағым келеді. Бізге бұл расымен де керек шақ па? Do we really need this tense? Need to know this tense. Need to know this tense. Бұл шақты бізге шынымен де расымен де білу керек па, керек емес па? Негізінен, if say the truth, it's not so common, it's not so widespread. We don't use it usually, but still you have to know it. Бұл негізі расымен де көп кездеспейтін шақ, көп қолданылмайды, бірақ та сіздер бұны білгендеріңіз абзал. Себебі бұл сіздер шақтарды барлығын қолданбасаңыздар да сіздердің білулеріңіз, оны білгендіктеріңіз сіздерге былай айтқанда сенімділік береді. Сөйлеген кезде, қай жақта болса да сіз шақтарды толық білетіндігіңіз, ол сізге сөйлеп жатқанда болсын, қандай экзаменға кірсеңіз де сізге мықты сенімділік береді. Сондықтан біз осы 12 шақты бастадық. Енді осы жаққа жеткендеріңізден кейін, жеттіңіздер, яғни бұрында бастай алмай жүрген ағылшын тілін енді бастадыңыздар, енді ары қарай жалғастырайық. Соңғы шақты өтпес бұрын, осы future perfect continuous өтпес бұрын шақтарды қайталап өтейік. Future simple деген бұл жай келер шақ, болашақ туралы айтқан кезде қолданатын едік. Мысалға, отырасызда, мысалы, мен ағылшын тілін үйренемін деп айтасыз. I will learn English. I will learn English. Бұл next month, next year, бір болашақта үйренемін деп айтқыңыз келген кезде осы future simple'ды қолданатын едіңіздер. Қалай жасалынады? I, he, she, it, одан кейін will'ды қоясыздар және етістікті қоясыздар, сіздің сөйлемдеріңіз дайын. I will learn English. I will go to the cinema деген сияқты айта бересіздер, ол оңай. Енді future perfect дегенді біз қай кезде қолданатын едік? Future perfect'ті, мысалға сіз мына жақта I will learn English деп әйтеуір үйренемін, болашақта үйренемін деп айтып тұрсыз. Ал future perfect қалай жасалынатын еді? Бұлай айтатын едігі will have және етістіктің үшінші формасы керек еді бізге. Learned. Бұл жерде сіздерге алдында да ойланып қалған шығарсыздар, бұны learn, былай да жазса, learn деп айтса да болады, learn десе де болады. Екеуі де дұрыс. I will have learned English. Бұл жердегі ең керек сөз қандай еді? Естеріңізде ма? Ұмытқан жоқсыздар ма? I will have learned English by. By. Қай уақытқа дейін екен көрсетесіз, нақты болашақта бір уақыт болу керек. By next year. Мысалға да, келесі жылға дейін нақты мен ағылшын тілін үйреніп қоямын. Сол болашақтағы белгілі бір уақытқа дейін бітіп қойған, сол кезде результаты, нәтижесі болатын бір іс-әрекет. Сонда осымен айтсаңыздар болады нақты. I will have learned English by next year. Көп сөйлемдер айтсаңыздар болады, future perfect. Мысалға, келесі жазға дейін мен IELTS тапсырып қоямын деген кезде қалай айтасыздар? I will have passed the IELTS. I will have passed the IELTS by, уже айтасыздар қай кезген екен.
by next summer. Мысалға, келесі жазға дейін мен IELTS-ты тапсырып қоямын деген кезде осы міне will, have және it's үшінші формасын қолданатын едік. Енді қазір өтейін деп жатқанымыз бұл future perfect continuous. Мына жерде сіздің нәтиже маңызы болатын болса, мысалы ағылшын тілін үйреніп қоямын, IELTS тапсырып қоямын деген сияқты нәтиже маңызы болатын болса, ал future perfect continuous-та бұл жерде қанша уақыт бойы үйреніп келе жатасыз, сол маңызды, қаншалықты ұзақ екені. Ол қалай жасалынады? Былай жасалынады. I will have been learning English for 5 months. For 5 months by, енді қай уақытқа дейін екенін көрсетесіз. By next year. Мысалға айтайық просто. Келесі жылға дейін, осы міне by деп көрсетесіз қай уақытқа дейін екен. Келесі жылға дейін мен ағылшын тілін оқып жатқаныма 5 жыл болады. 5 ай бойы оқып жатамын деп. Сондай болашақ туралы айтқан кезде сіз осы future perfect continuous қолданасыз. Яғни болашақтағы белгілі бір уақытқа дейін сіз қаншалықты ұзақ үйреніп жаттыңыз бір нәрсені. Сол туралы айтқан кезде. Қазір тағы да нақтырақ айтып кететін боламын. Бір қайталап шығайық. Do we really need to know this tense? As I said, actually this tense is not so common. It's not so widespread. Common деген жиі кездесетін емес, widespread кең таралған емес. But still you have to know this tense in order to feel yourself confident. Confident бұл сенімді сезіну үшін өзіңізді бұл шақтарды білгендеріңіз абзал. Okay, so future simple. Future simple, we use this will. I will learn English. I will learn English. I will go abroad. I will study in England. Future perfect бұл болашақта белгілі уақытқа дейін іс-әрекет бір нәтиже болады. I will have learned English by next year. Or you can say I will have passed the IELTS by next summer. Future perfect continuous. I will have been learning English for 5 months by next year. Осылай айтасыздар. By next year деген басынан қойсаңыз да болады. By next year I will have been learning English for 5 months деп айтсаңыз да ол дұрыс болады. Қалай жасалынатынына қарайтын болсақ, бұл есімдіктер болады. I, you, we, they, he, she, it. Одан кейін will have, одан кейін been және ing жалғайсы. Мысалға, I will have been learning. I will have been working. I will have been sleeping деген сияқты арғатай қолдана береді. Мен мына жақта сіздерге суретпен көрсетіп қойдым. Perfect progressive. Жалпы осы нелерді үш, present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous-тың айырмашылықтары. Мынау past perfect continuous-та өткен шақтағы бір іс-әрекетке дейін қаншалықты ұзақ болып жатқанын айтса, present perfect continuous-та осы шаққа дейін, осы уақытқа дейін бір іс-әрекеттің қаншалықты ұзақ болып жатқаны. Мысалға, мен ағылшын тілін 5 жыл бойы үйретіп келе жатырмын. I have been teaching for 5 years. Ал мына жерде қашан басталған маңызды емес, өткен шақта болсын басталып, болашақтағы белгілі бір уақытқа дейін қанша уақыт үйретіп жатыр, сол маңызды. Okay, so let's give you some more examples. Okay, let's give you some more examples. So, қараңыздар, бізде екі нәрсе керек, ол future perfect continuous-та екі маңызды нәрсе. Ол біріншісі қаншалықты ұзақ екен. For example, for 2 weeks деген. For 2 weeks деген қалай аударылатын еді? For 2 weeks деген for деген ұзақтықты білдіреді. 2 апта бойы. 2 апта бойы. Және тағы да белгілі бір уақыт келген. By, мысалға, астына жазайық, мысалға, by next month. By next month. Осы екеуінен сөйлем құралатын болады, мысалға, келесі айға дейін 2 апта бойы. Бір нәрсе істесеңіз болады. Келесі айға дейін мен 2 апта бойы ағылшын тілін оқып жатамын, жұмыс істеп жатамын деген сияқты. Мысалға, айтайық, жұмыс жайлы айтатын болсақ, бір жұмыс орнында былай айта аламын. I will have been working here. Осы жерде, I will have been working here. Қаншалықты ұзақ? For 2 weeks. For 2 weeks. Енді қашанға дейін? By next month. By next month. Келесі айға дейін мен бұл жерде 2 апта бойы жұмыс істеп келе жатады екенмін, 2 апта.
Or, for example, мынандай мысал берейік. Тағы да осы екі сөзбен, екі сөзбен. Енді бұйыртса біздің курсымызда ары қарата жалғастырып оқитын болсаңыздар, біздегі деңгейлік курстар, таза грамматикаға арналған, ОБТ-ға арналған, магистратураға арналған курстарымызды оқитын болсаңыз, сіз айтасыз. Мысалға айтайық, келесі айда айтасыз. I will have been learning English. I will have been learning English with JET for example, for 2 weeks by next month. Мысалы, сіз осы 12 марафонды аяқтап, бір курсымызды оқып жатсақ, келесі айда айтасыз. Келесі айда мен уже осы JET-ті ағылшын тілін үйреніп жатқаныма 2 апта болды. Міне, мынау next month, болашақта бір уақыт. Оған дейін сіз 2 апта бойы оқып келе жаттыңыз. Сол кезде осылай айтасыз. I will have been learning English with JET for 2 weeks by next month. Келесі айға дейін мен ағылшын тілін JET-пен 2 апта бойы оқыған боламын. Осылай дұрыс болады қазақ тілінде. Осылай мысалдар айтсаңыздар болады. Тағы да мысалдар беретін болсақ, мысалы, барлық жерде he sheet болғанда да will have been жасалына береді. Мысалға, қандай мысал айтайық. Working-мен жасадық, learning-мен жасадық. Мысалға, айтайық, келесі аптада тура осы екеумен өмір сүру, live дегенмен жасайық. Мысалға, I will have been living here. I will be living here for 2 weeks by next month. Тоже өмірде қолданса болады. Келесі айда мен уже бұл жақта тұрып жатқаныма 2 апта болады екен деп айтқыңыз келген кезде осыны қолданасыз. I will have been living here for 2 weeks by next month. Бұны көбінесе болашақ formal writing, formal paper дейді, жаңағыдай академиялық жазулар жазған кезде, көбінесе сондай кезде қолданады. Ал былай ауызекі сөйлеуде, speaking-да өте сирек қолданады. Тіпті көбісі қолданбайды, кейбіреулер білмейтіндер де бар. Бірақ та сіздерге бағана айтқандай, көп барлық шақта білгендеріңіз бұл сіздерге сенімділік береді. Сөйлеп жатқан кезде, жазған кезде, болсын тесттер, экзамендерға кірген кезде ол көмектеседі. Okay, so let's revise. Future perfect continuous. Future perfect continuous we use when the one action will be finished before another action in the future. And the main thing is how long it continued in the future. Okay, so more examples. We have duration, қаншалықты ұзақ, for 2 weeks, and the time in the future, келесі шақтағы бір уақыт, by next month, келесі айда. I will have been working here for 2 weeks by next month. Or, I will have been learning English with JET for 2 weeks by next month. I will have been living here for 2 weeks by next month. Окей, жақсы, бұл түсінікті болды деп ойлаймын. Енді қысқаша, енді сұрақ және болымсыз түрде өзі сирек қолданатын шақ, болымсыз түрі және сұрағы бұл да өте сирек қолданады. Бірақ сонда да бір мысалдар беріп кетейік. Мысалға айтайық, келесі жылы мен бұл жерде 4 жыл бойы жұмыс істеп жатпаймын. Мысал ретінде жазайық. I won't have been working here. Жасалынуы қалай? Will not. Қысқаша won't болады. I won't have been. Айынша қосыласыз. I won't have been working here for 2 years by next year. Енді келесі жылы мен бұл жақта уже жұмыс істемегеніме 2 жыл болады екен деген сияқты. Солай аударса болады қазақшаға. Or, for example, айтасыз, всегда біреудің көмек сұрайсыз, бірақ айтасыз, уже бірнеше уақыт көмек сұрамай кетсеңіз, айтасыз, I won't have been asking for help
for 2 weeks by next week. Келесі апта сенен көмек сұрамағанына уже 2 апта болады екен. Деген сияқты алып айтсаңыз болады. Енді сұрақ қою үшін will-ды алдына шығарады. Will you have been? For example, let's give you an example. Will you have been living here? Will you have been living here? Will you have been living here for 5 months by next year, for example. Next year. Сенің бұл жақта тұрып жатқаныңа келесі жылы 5 ай бола ма? Солай сұрақ қойсаңыз болады. Okay. I won't have been working here for 2 years by next month. I won't have been asking for help for 2 weeks by next week. Will you have been living here for 5 months by next year? Okay. Жақсы, сіздерге енді қысқаша жалпы түсінікті болды деп ойлаймын, сіздерге. Енді мына жерде мысал exercises, жаттығулар жасап жүрек. Мына жерде қараңыздар. English for 2 months қаншалықты ұзақ екені және болашақтағы бір уақытқа дейін қаншалықты ұзақ екені көрсетілген. Келесі аптаға дейін 2 ай болады екен ағылшын тілін үйреніп жатқаныма. Деп айту үшін қалай айтамыз? I will have және been. Бұны жаттағаныздар болды, мен де сөйтіп мысалы сөйтіп үйренгенмін. I will have been және етіске ing жалғас. I will have been learning English for 2 months by next week. Келесі апта мен ағылшын тілін үйреніп жатқаныма уже 2 ай болады екен. Осындай кезде қолданса болады. Просто адамдар өздері қиындатқысы келмейді, бірақ формал, өте бір әдеби деймін, былайша академиялық тұрғыда сөйлегіңіз келсе, жазғыңыз келсе особенно, жазуда көбінесе қолданады. Жазған кезде осыны қолдансаңыздар болады. Енді мысалға work with jetted for 1 year by August. Мысалға ұзақтығы 1 жыл болады, келесі августқа дейін жетедпен жұмыс жасап жатқаным. Жетедпен жұмыс жасап жатқаныма келесі августта 1 жыл болады сол уақытта, болашақта. Сонда қалай болады? I will have been working with jetted for 1 year by August. I will have been working with jetted for 1 year by August. Августта жетедпен жұмыс жасап жатқаныма 1 жыл болады. Енді былай айтсақ болады, 2022 жылы, мынау by дегендерді алдына қойсаңыздар болады. By 2022, or 2022, мен 22 жылы Алматыда тұрып жатқаныма 10 жыл болады екен. Сол кезде де қолдансаңыздар болады. Естеріңізде болса, live дегенде present perfect пен де, мысалы, present perfect continuous пен де қолдансаңыздар болады. I will have been living in Almaty for 10 years. By 2022, I will have been living in Almaty for 10 years. 2022 жылы Алматыда тұрып жатқаныма 10 жыл болады екен. Болашақта. Осындай кезде сіз осы future perfect жағын қолдансаңыз болады. So, exercise. I will have been learning English for 2 months by next week. I will have been working with jetted for 1 year by August. By 2022, I will have been living in Almaty for 10 years. Okay, I think everything is clear. Барлығы сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Және соңында міне сіздерге кестесі, will have ең маңыздысы, немесе won't have сұрақта will you have been ing-ді қосуды ұмытпаймыз. Мынаған қарасаңыздар, созылып жатқан қаншалық уақытқа созылғаны маңызды. Өткен шақтан бері қазірге дейін, немесе өткен шақтағы белгілі бір уақытқа дейін, немесе болашақтағы белгілі бір уақытқа дейін қанша уақыт бойы созылғандығы маңызды. Жалпы бұл Perfect Continuous деген шақтар. Енді бірнеше сабақ бойы сіздерге өтіп түсіндіргендіктен бұл енді сіздерге бұл сабақты түсіну оңай болды деп ойлаймын. Енді бұл жерде шектеу қоймаңыздар миларыңызға, сондай шақ бар, сөйтіп қолданады. Жалпы бір маңыздысын түсініңіздер ғой, қалай жасалынады, болымды түрі қалай жасалынады, болымсыз сұрақ қалай жасалынады және қай кезде қолданады. Соны түсініп аласыз да, практикаға енгізесіз. Бұл нәрсе сіздің сол басқа бір шет тілдерді сізге табиғи түрде меңгеруге көмектесетін осы нәрселер. Кейбірде просто қатты ойланып кетіп, неге болай дей бермей, осы нәрселерді біліп,
қай кезде қолданатынын, қалай жасалынатынын біліп, және көп практика жасасаңыз, ол табиғи түрде үйренуіңізге көмектесіп кетеді сізге. Енді соңғы сабағымызда бітті. Сіздерді құттықтаймын. Қазір осыдан кейін тағы да бір видео болады. Жалпы барлығын қорытындылайтын, сондықтан соны жіберіп алмай міндетті түрде көріңіз. Себебі осы 12 күн бойы, жалпы 12 шақ бойы жүріп келген жолымыздың тобықтай түйіні, the conclusion, қорытындысы, яғни сондықтан сол сабақты көріңіз. Кездескенше.